Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бүгін сіздермен осындай өте әдемі әрі дәмді болып шығатын қатпарлы қаттама жасайтын боламыз. Құрметті достар, видеоны соңына дейін көріп, міндетті түрде тіркеліп, лайк басып, қоңырауша белгісін басып кетіңіздер. Ол үшін ең алдымен қамырымызды жасайтын боламыз. Осындай бөлме температурасында тұрған суымызға тұзымызды, жұмыртқамызды және де нан содасын салып жақсылап араластырамыз. Тұзы ерігенше осылай жақсылап араластыратын боламыз. Міне осылай араластырып болған соң, үстінен ұнымызды салып араластыратын боламыз. Орташа қаттылықтағы қамыр илейтін боламыз. Міне қамырымызды илеп болған соң, осылай 20 минутқа тындырып қоятын боламыз. Әр 20 минут сайын осылай 2 рет, 3 рет осылай қайтара илеп дайындап осылай тұндыратын боламыз. Міне видеода көрсетілгендей жылтыр әдемі бір тегіс қамыр шығады. Және де осылай қалауларыңыз бойынша бөліктерге бөліп жаюға дайындап қойсаңыздар болады. Қамырымыз тұнып дайын болғанша маргаринді ерітетін боламыз. Ол үшін өздеріңіздің осылай қолданып жүрген маргариндеріңізді, не болмаса кез келген кондитерлік дүкенде сататын осындай 80%-лық маргарин алып қолдансаңыздар болады. Міне қамырымыз дайын болды. Енді осылай шайып шығатын боламыз. Міне осындай жұқалықта жайып шығатын боламыз. Енді осыған майымызды жағамыз. Міне осылай бір тегіс етіп майымызды жағып болған соң, үстінен екінші қамырымызды қойып шығатын боламыз.
Қалауларыңыз бойынша осылай қолмен немесе щетканың көмегімен жағып шықсаңыздар болады. Екі қамырды осылай орау міндетті емес, қалауларыңыз бойынша бөлек-бөлек етіп орасаңыздар да болады. Міне майда жағып, кішкене ғана тоңдырып, содан соң барып осылай орайтын боламыз. Міне дайын болған қаттамаларымызды осылай пакетке орап, тоңазытқышқа салып қойсаңыздар болады. Қалауларыңыз бойынша бір аптада немесе 10 күнде осылай жасап, дайындап, холодильниктеріңізге салып, қатырып қойсаңыздар, кез келген уақытта осылай жайып пісіріп ала беретін боласыздар. Міне қызып тұрған тапамызға бір ожау майымызды құйып пісіретін боламыз. Осылай айналдыра отыра пісіреміз. Міне осылай екі жағын жақсылап орта отта пісіріп алатын боламыз. Осымен біздің қаттамаларымыз дайын. Құрметті көрермендер, міндетті түрде сіздер де жасап көріңіздер. Дәмді әрі ерекше болып шығады.